Қарағандыда кәсіпкерді бопсалаған шенеунік қамауға алынды. Мемлекеттік сәулет құрылыс және лицензиялау департаментінің бас маманы екінші санаттағы құрылыс лицензиясын беру үшін кәсіпкерден 450 мың теңге ақша талап еткен. Құныққан шенеунік қызметтік бөлмесінде пара алып жатқан жерінде қолға түсті. Қазір аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу барысында шенеуніктің басшысымен бірлесіп тағы 3 рет пара алғандығы анықталып отыр. Олар аймақтық даму министрлігінің құрылыс істері және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық комитетіне кәсіпорын құжаттарын тездетіп өткізу үшін қожайыннан 1000 доллар көлемінде ақша талап еткен. Сондай-ақ 31 қазан күні екі кәсіпорынға құрылыс лицензиясын берген үшін кәсіпкерден пара алған. Қазір бас маман қамауға алынды. Ал аталған департаменттің лицензиялау бөлімі басшысының міндетін атқарушы Болатбекова үй қамауында. Оның да үстінен қылмыстық іс қозғалды. Алған параланың сомасы 100 мың теңгеден 2,5 мың долларына дейінгі шамада. Қазіргі күні пара алу фактілері бойынша Такмурзинге қатысты 4 қылмыстық іс қозғалған. Такмурзин сотын санкциясымен қамауға алынған. Болатбековаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ол үйде қамауда отыр.